Бәріне сәлем, менің атым Аржан, нешінші дубль екенін білмеймін. Домашнее обучениеден кейін үйде домосед болып кеттім, практически далаға редко шығам, и достарым алыста тұрғандықтан өте редко көрсеміз. Интроверт болып кетпей тұрған кезде срочно көрісу керек деп шештім, и құрқыл емес, финишке жасап апарам. Финишке жасауда менің уже опытым бар, алдыңғы жаздан бері жасағанмын, жерге суреттерін қалдырып кетем. Оның плетениясында екі түрі бар, сол екеуін де көрсетуге тырысам. Так что давайте көп сөйлей бермей іске кірісейік. Ең алдымен браслетбук деген сайтты ашамыз, ссылкасын описаниеде қалдырып кетем. Оның ішінде қаншама паттерндер бар схемаларымен. Басында айтып кеткендей, тоқудың екі түрі бар, нормал и альфа. Нормалда көбінесе узорлар, ал альфада әртүрлі принттер. Например, біреудің ішіне кіріп, схемасын и цветтерін көруге болады. Ең астында біреудің тоқығандарын, яғни вживую қалай көрінетінін көруге болады. Схеманы жоғалтып алмас үшін үстіндегі сандарды сохранить етіп, оны іздеуге можно. А тут ключевой сөздермен іздеп жатырмын. Материалы просто мулейный жіптер. Есеналарды жеке-жеке сатып алсаңдар, выйдет дорого. Мен, базардан 100 штугын 3000 с чем-тоға сатып алдым, сонда 30 теңге каждый. Ал бөлек-бөлек сатып алған кезде каждыйы 70-60 теңгеге шығады. Алдымен просто блокнот, либо кітапты аламыз, сырты қатты болатындай. И заколка, прищепка, зажим, или, не бар, жіпті ұстап тұруға аламыз, можно скотч. Сендерге анық көріну үшін я сделаю вот так. Ақ қағазбен жауып қоям. Енді будущий финишкалардың цветін таңдаймын. Я, выбрала эти цвета. Ақ цвет жоқ, негізі оның орнына сары цвет алдым. Все. Чтобы вы понимали, 11-те бастаған видеом, қазір сағат уже 2. И қанша уақыт паттерндарды, суреттерді таңдадым. Нормал деген түрін жасаған кезде жіп өте көп кетеді. Ертерек дайындап алу керек болған. 1, 2, примерно осылай жетеді шығар. И бұл біреу ғана емес, яғни соны екі бүктеп алу керек. Қазір жеріне қияйын. 1, 2 и еще. Все, дайын. Посмотрите, қандай ұзындықта. Дәл ортасынан ұстаймыз. Тоже дәл ортасы. Арасынан кіргіземіз. Осылай. Жерде петелька тұр. Сол петелькаға мынаны кіргіземіз. Все. Петелькаға кіртіп и тартамыз. Енді осы жерден бастап тоже мына жерге петелька жасаймыз да, ары қарай тоқи береміз. Енді бұны екіге бөліп, әр жаққа жібереміз, біреуін мына жаққа. Енді жіпті үстіне жібереміз. Кейін мына жақтан алып шығамыз. Түсінікті болып жатыр деп ойлаймын. Тағы бір екеуін көрсетейін. Жағынан тура солай қайталап, осындай петелька шықты. Хорошо, что мен на видеоға дайынмын, а то сендермен бірге первое впечатлениемді айтып, үйреніп отырсам, қалай түсіндіретінімді білмес едім. Екеуін бірге қосу үшін
тура жанагыдай, бирок экөөүн де камтыймыз. И тут я ошиблась. Сол жақтағы көк жіпті оң жақтағы жіптің үстіне қойып бірақ тарту керек еді. Но так тоже можно. Дұрыс схемасы суретте көрсетілген. Кезек-кезек екі жағынан қайталап шығамыз. Енді қыстыра берсе болады мына жерде. Қазір басын қалай бастау керек екенін көрсетем. Сайтта әрбір направленияның байланғаны көрсетіліп тұрады. Басын бастаған кезде петелькамыздың үстінде новый жіп алып, оны скотчпен закрепить етіп қоямыз. Суреттегідей оңға жылжу направлениясымен екі рет байлаймыз. Екінші жақ радугамен то же самое. Каждый направление өзгерткен сайын екі жағынан бір цветті қалдырып отырамыз по схеме. Направление деп тұрғаным, біз қазір зигзаг бойынша келе жатырмыз. Оңға қарай байлап біттік, енді солға қарай бұрыламыз. Ол үшін оң жақта тоқтаған көк жіпімізді радугамыздың үстіне қойып, екі рет байлаймыз. Ортадағы жіптерді радугадан бөлек байлау керек екенін ұмытып кетпеңдер. Финишқа тоқыған кезде қаншама нюанстар бар, соның бірі аралары ашық-ашық қалады. Оны кетіру үшін мен каждый направление сайын сызғышпен түзетіп отырам. Мынаны мен солай жасаған болатынмын, сонда бәрі түп-түзу. Байлаған кезде де до конца бір жағын басып тұрып байлау керек, сонда арасы пустой болмайды. В итоге бас жағы дайын, каждый жеке-жеке болып шықты. Енді кесіп тастап, артық жібін оны бітірген соң артқа қайырып тастаймыз. Мен направление бойынша қалай тоқу керек екенін көрсеттім. Енді просто по схеме тоқи бересіңдер. Главное, қай түс үстінде тұратынын бақылап отыру. Самое главное, екі рет байлау. Осылай шықты басы. Енді мына жерде тұрған оңға, сосын солға направленияны қалай байлау керек екенін көрсетем. Сары оңға бір байлаймыз. Сразу солға бір байлаймыз. Бір-бірден. Болды. Плетениені біттім, енді аяқ жағын қалай аяқтау керек. Просто үшбұрыш қып келтіріп алдым, өрім қылдырып өре салам. Жібі мен ойлағаннан артық шығып кетті. Короче, кесеміз. Примерно менде 13 сантиметр шықты. Үйде мынандай клей тауып алдым. Осымен артындағыларын жабыстырып тастаймын. Сонда көрінбей тұрады. Мына жерде застежканы қалай жасау керек екенін көрсетіп жатырмын. Петелькадан астыңғы жағын өткізіп, и сол шыққан петелькадан тағы бір өткіземін. Артына аударып жөндеп жіберемін, и вуаля, застежка дайын. Да уж, мынаны точно разбирать ету керек сияқты. Мына жерден жіпті алып шығу қиын.
ана қандай жіп істеймін деп отырсам, оказывается, басталмаған жасыл цветтермен де көп екен. Фокус. Сағат уже 2, значит, бүгін четверг. Мен приемға дайындадым бір браслет. Еще воскресенье барам деп қоямын. Көреміз. Еще паралар көп кетті. Еще не знаю. Альфада тоқыған кезде мысалға ол жай артында тұрады, негізі болып. Бұны біз байламаймыз. Мынау алдында тұрған цветтерді байлаймыз. Сол үшін бұдан көп кетпейді. Алдындағыдай 2 метр қып алмаймыз. Так что бір осылай жетіп мүмкін, даже көп бол мүмкін. Артығымен лучше біріктіріп, 6 штук аламыз. Осылай. Сонда 12 шығады. Енді фондағы розовый цветті алып, петелька жасаймыз алдыңғы браслеттегідей. Петельканы өткізіп жатырмын, бірақ мынаны кішкентай қылып алғым келіп тұрған жоқ, так что қимаймын. Петлядан мынаның бәрін өткіземін. Міне осылай шықты. Енді алдыңғы браслеттегідей петля жасаймыз. Мұндағысынан ұзындау қылып жасадым. Браслетімнің басындағы үшбұрыш оң жақ направлениемен бітті. Енді схемаға келтіріп алам. Ол үшін сол жаққа бір қатар, потом уже по схеме істей берем. Қасқараны қалай істеу керек екенін жеткенде көрсетем. Бірінші екеуін розовыймен істеп алайын. Розовый цветті направлениясына қарай жасыл цветтерін астарынан өткізіп алам. Потом қара цветті скотчпен бекітіп, тоже астынан өткізем. 2 розовыйдан кейін үшінші қылып, қараны жасыл цветке байлап қоям. Келесі розовый ғой, оны қалай қайтып алам десеңдер, просто қара мен розовыйдың орнын ауыстырамыз. Қара төбеде, розовый астында. I'm all the sins that you can't confess. I'm just your ghost if we're not undressed. A part of me wish that we never met, but you act like we never. Got too wasted in the bathroom of your parents' house. Then you kissed me in the backseat. Бүгін баратын күн, соңғы күн үшеуін де жасап біттім. Енді қазір қолдан конвертик жасаймын. Ол конвертиктің қалай жасалуын уже рилсқа салып қойдым, так что загляните в мой инстаграм. И смотрите, прелесть. И застежкасы удобный. Короче, кішірейтуге болады, үлкейтуге болады. Үлкейтіп кеп, и удобно нәрсені тартуға болады. Все, та-дам! Я рада. Кеше, короче, түнімен жасадым и 4-те ұйықтадым. Зато барлығы готово. Мынау саған, мынау саған. Смашканы.